Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бүгін сіздерге Пиндуодуо сайтынан алған заттарымды көрсететін боламын. Осы көрсетілген заттардың барлығы Қытайдан менің қолыма 15 күнде жетті. Ең бірінші алғаным бұл үш киім. Упаковкада үш расцветка жүреді, кез келген расцветкасын таңдауға болады. Менде қара, сұр түсті және ақ түсті іш киім. Бір штуктап алуға болады немесе үшеуін де қара, үшеуін де ақ немесе үшеуін де сұр қылып алуға болады. Келесі Пиндуодуодан алған затым ол детский іш киім. Бұл жерде де үш расцветка жүреді. Штуктап алсаңыздар болады және де осылай үш немесе төрт штукын алсаңыздар болады. Әртүрлі түстері, әртүрлі түрлері бар. Маған осы үш расцветка ұнағаннан кейін осыларды алдым. Качествосы өте жақсы, ХБ материал, алсаңыздар болады. Келесі заказ бергенім ол тағы да іш киім. Бұның кішкене формасы басқашалау және де бір упаковкада үш расцветка жүреді: сұр, ақ, қара. Өздеріңіз кез келген түсін таңдай аласыздар. Және де бұның размері біріншісіне қарағанда кішірек, бұл размер СК. Енді бізде келесі распаковка ол интернет желісінде хит болған салфеткалар. Бұларды білесіздер деп ойлаймын. Бір упаковкада 20 штук салфетка. Бұл салфеткалар, яғни, кішігірім формада болып келеді. Суға салсаңыздар, үлкейеді. Кез келген жерде өздеріңізбен алып жүре берсеңіздер болады. Енді бізде келесі распаковка ол пирогтерге арналған форма, яғни пирог пісіруге арналған форма болып табылады. Бұның размері кішірек, 22 диаметрді құрайды. Және де бізге продавец осындай кішігірім сыйлықты салып жіберіпті. Осы форма өзіме қатты ұнайды, яғни астынан піскеннен кейін көтеріп алсаңыздар болады. Енді бізде келесі распаковка ол кішкентай балаларға арналған. Осымен біздің распаковка аяқталды. Барлық келген заттардың уақыты 15-20 күнді құрайды. Егер менің осы видеоларым, распаковка қызықты болса, менің каналыма тіркелуді және де лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.